Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облысымыздың Теміртау қаласында хабар тарату мұнарасы төңірегінде тағы да дау шықты. Зардап шеккен Көкпекті кентінің тұрғындарына кезекті әлеуметтік көмек келді. Ондай күріш бәрі азықтылық әкелді қос көкпектің алына бір қолышымызды беруге кеп отырмыз. Чернобыль атом электр станциясының апатына 28 жыл толды. Облысымыздың Теміртау қаласында хабар тарату мұнарасы төңірегінде тағы да дау шықты. Ол жақтың бір топ тұрғындары екі бірдей телеарнаның жұмысына наразы. Айтуларынша, сот шешіміне сәйкес қос арнаның қызметтері былтырғы жылдың 1990 айында тоқтатылуы тиіс еді. Бірақ заңға бағынбаған мекеменің басшысы осы уақытқа дейін хабар таратуын тоқтатпай, халықтың мазасын қашыруда. Тақырыпты тілшіміз Мейрамгүл Салқынбаева баяндасын. Теміртаулықтардың 10 қабатты тұрғын үйдің шатырында орналасқан хабар тарату мұнарасын торуылдап жүргеніне біраз жыл болған. Басты мақсат 15 жыл бойы жұмысын заңсыз жасап келген арнаның қызметін тоқтату. Айтуларынша, олардың рұқсатынсыз қойылған антенналардың кесірінен соңғы кездері адамдардың көбі аурудан көз ашпайтын болыпты. Он бедный, вот так выгибается, голова болит у ребенка, он кричит. Почему мы должны страдать? За что? Почему? Стоит, как трансформатор вот гудит, но это невозможно. Оно на самом деле, голова постоянно болит. Работа офиса, она приносит 24 часа в сутки сплошного неудобства. Это класканье каблуками, это постоянные телефонные звонки. Тұрғындар арнаның жұмысынан таршылық көруден шаршадық деп ашынады. Тіпті көпшілік ақпарат тарататын мекеменің басшысымен де кездеспек болған, бірақ дүкендеген басшы мәселені түзетуге асығар емес. Июль 2012 года 3 человека умерло от онкологических заболеваний. Одна девушка потеряла ребенка, будучи на шестом месяце. Рослый, закрой! Тұрғындардың шағымы бойынша хабар тарату мекемесін тексеруге келген СЭС мамандары оның ережелерді өрескел бұзғанын байқаған. Теміртау қаласындағы ТКТ мен 43-ші арналар 10 қабатты үйдегі екі бөлмелі пәтерде, ал хабар тарату мұнарасы сол үйдің шатырында орналасқан. Бұдан басқа қажетті құжаттары да жоқ көрінеді. У телекомпании отсутствуют санитарно-эпидемиологические заключения. Негізінен 2013 жылғы сот шешіміне сәйкес арналардың жұмысы сол жылдың 1990 айында тоқтатылуы тиіс еді. Мұнаралары толығымен шатырдан алынуы керектін. Бірақ арналардың басшысы Евгений Заваски үкімді орындамай қызметін жалғастыра берді. Теміртаулықтарды қаншама жылдан бері ақпаратпен қамтамасыз етіп келген екі арнаның жұмысын заңсыз деп таныған сот олардың жұмысын тоқтату жайлы үкім шығарды. Сот шешімі бойынша 10-ға жуық қызметкері бар ақпарат тарату орталығының хабар тарату мұнаралары жақын күндері жойылуы тиіс. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжасға Басов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Зардап шеккен Көкпекті кентінің тұрғындарына кезекті әлеуметтік көмек келді. Бұл жолы Алматы облысының Ақсу ауданына қарасты Қызылағаш елді мекені қол ұшын созуға ниет білдірді. Өзімен бірге 10 тоннаға жуық азық-түлік ала келген оңтүстік астаналықтардың бұл игілігі 150 отбасын қамтымақ. Алматы облысының Ақсу ауданы 2010 жылы су тасқынында қалыпты. Сол кездегі апатты жағдайдан 45 адамнан айырылған Қызылағаш ауылы үшін Көкпектінің жай-күйі таңсық емес. Халықтың мұң мұқтажын басты назар қалып, зүйлі қапын әртүрлі 300 келеден тәтті дәмділер, 300 келеден макарон өнімдерін әкелген, керуенді бастап келген Сәулеш Әмитова жергілікті өңірге көмек қолын созуға әрдайым дайын екендіктерін жеткізді. Облыс әкімі Ансар Мұсахановтың қолдауымен Нұр Отан партиясының несімен жолдауымен біздің Ақсу ауданы әкімі Далғабаев Әділбек Егеуіш жолдасы шығарып салды. Ауылда қайтыс болған адамдарға мемориал памятник тұратын жерде құран оқытылып бата беріп біз жолға шықты. Енді әкелген көмегіміз ондай күріш бәрі азық түлік әкелді. Осы көкпектің алдына бір қолышымызды беруге кеп отырмыз. Ақсу ауданынан келген қонақтар өздерінің жұмыс тәжірибелерімен де бөлісіп кетуді жөн көріпті. 2010 жылы болған апаттан соң 4 айда 560 жаңа үй салып алғандарын айтып отырып, Көкпектіге де өзіндік іс-амалдарын ұсынды. Ерлан Құсайын алматылықтардың абыройлы ісіне оң баға беріп, өз алғысын жеткізді. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 4 жыл бұрын сол Қызылағаш ауылында су тасқыны салдарынан біраз адамдар
құрбан болып, бір ауыл керіп қалған болады. Мен сондықтан бұл ауылдың тұрғындары, азаматтары, жалпы осы апаттың қаншалықты ауыр екендігін терең түсінгендіктен осындай үн қатып, қолдау көмек көрсетіп жатыр. Сондықтан әрине алғыстан басқа айтарымыз жоқ, ауыл тұрғындары атынан зор алғысымызды білдіреміз. Ақсу ауданынан жеткізілген азық-түлікке халық тарапы да дән риза. Көкпектіге жасалып жатқан бұл әлеуметтік көмектің алғашқысы емес. Қолдау білдіргендерге ризашылықтарын білдірген жергілікті тұрғындар сөзіміздің айғақтығын дәлелдей түспек. Әрине көмек біз осында жатырмыз міне. Осы суға кеткеннен бастап әкімшілік бізге осы бөлмені бөліп берді. Бірінші общежитие екі комнатам бар. Гуманитарная помощь келіп отыр. Тәуба, осы халығыма рахмет. Жан жақтан көмектесіп отқанда. Малды қайтарып беріп отыр. Сиырды, қойды қайтарып берді. Бір қап жемін беріп отыр. Рахмет осы халыққа. Бірлік түбі тірлік демекші, бес саусақ біріксе басы бүтін іс қалмас. Қолдау жасалып, көмек жеткізіліп жатқан Көкпекті кентінің тұрғындары келешекте де назардан тыс қалмақ емес. Мақсат Бисенаев, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлері біз өз еліміздің патриотымыз тақырыбындағы шара аясында Қарқаралы ауданында болып қайтты. Сапардың негізгі мақсаты жастарды патриоттық сезімге баулу болды. Жиын басы Қарқаралы аудандық ішкі істер құрамының бауырластар зиратына гүл шоқтарын қоюдан бастау алды. Олым дейтін ел болмаса, елім дейтін ол қайдан шықпақ демекші, облыстық ішкі істер департаменті басшылығы құқық қорғау қызметкерлерінің абыройлы істерін бағалап халық назарына ұсынды. Қарқаралы аудандық ішкі істер бөлімі бастығы Жұмағали Искаков бүгінгі бастаманың жастар үшін маңызы зор екендігін атап өтті. Бүгінгі таңдағы мемлекеттің өзекті мәселелерінің бірі Қазақстан Республикасының азаматтарының патриоттық рухын көтеру болып табылады. Елбасы Назарбаев, Нұрсұлтан Назарбаев жылдағы жолдауында патриоттық тәрбиеге көп көңіл бөледі. Ал осы бағытта Қарқаралы аудандық ішкі істер бөлімінде патриоттық тәрбие алға қойылған мақсаттардың бірі болып табылады.
Қарқаралы өлкесінде Алихан Бөкейханов, Нүркен Әбдіров бабаларының ерліктерін бойына сіңірген небір саңлақтар бой түзеуде. Солардың бірі тіпті бірегейі болып отырған Аслан есімді сақшы қызметкері қар құрсауында қалған 30 адамның өмірін сақтап қалған. Өткенге көз жүгірткен ол, оқиға болған кезде басты мақсатым балаларды құтқару болды дейді. 17 автокөлік және 30-ға жуық адам сонда орында қалып қойған. Түк көрінбейтін боран, тоңып қалған, соның ішінде жаңағы 10-10-ға жуық тасөспірім балалар болды. Сол бірінші мақсатым жаңағы балаларды осы Матағауына дейін апарып жеткізіп үйге орналастыру болды бірінші мақсатым. Патриоттық сезімді оятуға бағытталған шара аясында зейнеткер полицейлердің де еңбектері ескерусіз қалмады. Облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев қарт полицейлерге сый-сияпаттар тарту етті. Берекенің алдасы құттап шарық деп, басқа қаратынан, тойынан, жеке құрматынан, кішкентай подарқымыз бар. Оның алдында ертең жақсылап, әжем екеуміз шайшымызға жақсыма. Көп жасаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Сонымен қатар Ардақ Ынтықбаев жастардың патриоттық сезімін оятуға сүбелі үлес қосқан Қарқаралы аудандық әкімшілігі басшылығына алғыс білдіре отырып халықты ауызбіршілікке шақырды. Құрметті қалай, бірлесе бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бір отбасының баласында жұмыс жасағанда ғана біз жарқын болашағымызға жете аламыз. Сондықтан да шыдамдылық пен төзімділікке ерік беріп, отанымызға адал еңбек етуіміз қажет. Құрметті ағайын, Қарқаралы ауданының әкімі Қайыр Мақсатұлы Мұқатайұлы Мақсұтовқа, сонымен қатар аудан әкімінің аппаратына осындай игілікті шара өткізуге қолғабыс жасағаны үшін алғысын білдіремін. Облыстық ішкі істер департаментінің ансамблі ұсынған шағын мерекелік кеш халық көңілінен шықты. Тіпті көрермендер тарапы кеуделерінен ұлттық намыс пен абыройдың бір серпіліп қалғанын жасырмады. Сол тәрбиелік мәні айтып отырмын. Тәрбиелік мәні мынау шын мәнінде қартайған біздің өзіміз біраз бойымыздағы патриоттық сезімдерімізді қайта оятқандай болдық. Жастарға үлкен әсерлі болды деп ойлаймын. Рахмет осыны ұйымдастырғандарына. Табыс тілейміз. Сарыарқаның сайын даласын дүбірлетіп қайтқан облыстық ішкі істер департаменті насихаттау тобының жастарға берері мол. Қарқаралы өңірінде болған сапар келешекте Балқаш, Жезқазған қалаларында жалғасын таппақ. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанд телеарнасы. Чернобыль атом электр станциясының апатына 28 жыл толды. Апаттың зардабын жоюға 32 мың қазақстандық азамат жұмылдырылған. Олардың ішінде қарағандылықтарда болған. Сол зардаптың кесірінен құрбан болғандарды еске алу жиыны Жеңіс саябағында болды. 1986 жылы 26 сәуірде қаншама адамның өміріне нұқсан келтірген Чернобыль апаты болды. Зардапты жоюға Қарағандыдан 2000 адам қатысқан. Бүгінде Қазақстанда ардагерлердің 654-і аман-есен тіршілік етуде. Оның 278-і Қарағандыда. Өткендегі қателікті қайталамауға тырысып, болашағымыздың тек жарқын болуына ғана үміт артамыз дейді апаттың куәгерлері. Зардапты жоюға кеңес әскери бөлімдерінің сарбаздары аттанды. Тұрғындарды радиациялық химиялық уланудан аман сақтау үшін Қарағандыдан 27 арнайы полк барды. Жеңіс саябағындағы тас белгіге мектеп оқушылары, студенттер, атқарушы билік өкілдері, апаттың куәгерлері келді. Жиналғандар құрбандарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Ал қайғылы оқиғаның ауыртпалығын көзбен көргендер ғана айта алады. Ауған соғысы мен Чернобыль апатының құқығы статусы бірдей болғанымен ауған соғыс ардагерлерінің ескерткіші ғана орнатылған, ал біздікі жоқ. Облыс әкіміне рахмет, ескерткішті тұрғызуға уәде берді. Тас белгінің орнына болашақта ескерткіш орнатылмақ. Жиналғандар тас тұғырға гүл қойып, енді ондай зардаптардың болмауын тіледі. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облысымыздың 66 елді мекендерінде білім беру мектептері жоқ. Аймақта 120-ға жуық нүктеде оқушы тәлім алса да, педагогтар саны жетіспей отыр. 93 маманды қажет еткен білім ордаларындағы басты мәселе білікті ұстаздардың тапшылығы. Осы және өзге де проблеманы бүгін облыс әкімшілігінде Бауыржан Әбдішевтің қатысуымен қарастырды. Сонымен қатар ғасыр індетіне айналған туберкулезге қарсы іс-шараларда талқыланды. Тақырыпты Гүлназия Мирханқызы толықтырсын.
Елбасы стратегиясынан бастасақ, оның басты қағидасы туберкулез ауруының көрсеткішін азайту болатын. Аталмыш індетке қарсы айтулы шаралар мен алдын алу жұмыстарына 2 миллиардтан жоғары қаражат бөлінген. Аймағымыздың 4 қаласында орналасқан диспансерде 200-ге тарта фтизиатр, 500-ден аса маман қызмет атқаруда. Соның арқасында облыста індетті 9,5% азайттық, дейді денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі Ержан Нұрлыбаев. Туберкулезная помощь в области оказывается 4 туберкулезными диспансерами с общей коечной мощностью 903 койки. Это областной противотуберкулезный диспансер, противотуберкулезные диспансеры городов Сапэ, Кемертау, Балхаш. 15-коечное отделение при центральной больнице города Каража. В указанных предприятиях работают порядка 200 фтизиатров, 533 средних медицинских работников. Айта кетейік, облысымызда туберкулездің салдарынан өлімнің өзі 30% азайған. Бұл көрсеткіш бізді қанша қуантса да, аймағымыз індет ауру бойынша республика көлемінде алдыңғы орында тұр. Әлі де болса, Бұқар, Жырау, Абай, Шет аудандарына флюорографиялық орталықтар жетіспейді. Егер әр дені сау адам жарты жылда медициналық тексерістен өтіп отырса, оның да алдын алу оңайырақ боларын шенеуніктер сеніммен айтты. Она связана со снижением заболеваемости на 9,5%, снижением впервые выявленных пациентов. Екінші қозғалған мәселе бойынша білім беру басқармасының жетекшісі Асхат Аймағамбетов баяндады. Оның сөзінше, соңғы 3 жылда 48 шағын кешендерде жөндеу жұмыстары өткен, ол 500 миллион теңгені талап етіпті. Ал жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында ағымдағы жылы 8 мектепке ғана бұйырған. Ал Бұқар, Жырау, Жаңарқа аудандарына бұндай мүмкіндік әлі алыста, дейді жетекші. На сегодняшний день, который есть. В области доля малокомплектных школ на сегодняшний день составляет 47,5%, из них в сельской местности 92%. На сегодняшний день только одна аварийная малокомплектная школа, она расположена в селе Бетбулах Полтавского района, строительство решается в этом году. Қазіргі таңда аймағымызда 119 бастапқы білім беретін мектептер болса, онда 4000-нан аса педагогтар қызмет атқаруда. Оқушы саны 5000-ға жуық болса дағы, Кеншілер аймағының 66 елді мекенінде білім ордалары мүлдем жоқ. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев бұл мәселенің шешімі Шалғайдағы ауылдарға барынша шағын кешендерді ашу, дейді. Ал 100-ге тақауыста жетіспеушілігі мен олардың біліктілігін арттыру білім беру басқармасына жүктелді. Гүлназия Мерханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков іссапармен келді. Министр шара барысында көктемгі егіс науқанына байланысты облыс әкімімен бірге Асакаров кентінде ауыл шаруашылық көрмесінде болып, және аудан шаруаларының егін егетін техникасымен танысты. Сонымен қатар облыстық агрокеңес өткізіліп, биылғы жылға егін ауыл шаруашылық мәселелер талқыланды. Асакаров кентіндегі ауыл шаруашылық көрмесінде облыстағы барлық аудан әкімдері министрге өздерінің аудандары мен ондағы аграрлық сала туралы таныстырып өтті. Сондай-ақ агрокеңеске ауыл шаруашылығы қызметінің басшылары, ғалымдар, сала мамандары, ауыл шаруашылық кәсіпкерлері қатысты. Жиында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев бастап ашты. Асылжан Мамытбековтың айтуынша, жылдан жылға ауыл шаруашылығына ерекше көңіл бөлініп келеді. Шортандыда арнайы агрохимиялық зертхана жұмыс істейді. Онда мемлекеттік бағдарлама бойынша тұтынушыларға тегін қызмет көрсетіледі. Сондай-ақ шаруашылықты тиімді жүргізу үшін де жаңа технология, заманауи техника мен білім қажет. Егін егуге биыл 65 миллиард теңге бөлінуде, Қарағанды облысына 1 миллиард 700 миллион теңге қарастырылған. Мал шаруашылығына 4%-ға дейін, егін шаруашылығына 7%-ға дейін несие беріледі. Малдаргерлері де қажетті техникамен, құрал-жабдықтармен жабдықталды. Агрокеңесте шаруашылық иелері көптеген мәселелерді қозғап өтті. Атап айтқанда, жемдік азықтарға қарағанда шөп егу жұмыстары мардымсыз.
су қоймаларын тек аты болмаса, көпшілігі егістікке пайдаланылмайды. Техникалық майдың бағасы жанармай бекеттерінде әр түрлі бағамен сатылады. Оны арнай техникамен жеткізу кейбір жерде әлі де жолға қойылмаған. Қазақстанда малды сою және ветеринарлық санитарлық деңгейі еуропалық стандартқа сай келмегендіктен ет өнімдерін өткізуде ТМД-нің көлемінен аса алмай келеміз. Шаруа қожалықтарына егін егерде Қазгидрометтің ауа-райын дұрыс болжамауы салдарынан сақтандыру компанияларымен келісімшарт жасау тиімсіз. Себебі алдағы ауа-райы туралы бізге дұрыс мәлімет берілмейді. Осакаров ауданының әкімі Сержан Аймақов та аудандағы өзекті мәселелерді қозғап өтті. Если в области имеется более 20 предприятий по переработке зерна, то нет ни одного предприятия по переработке масличной культуры. Министр, егер шаруашылық иелері жаңа бағдарлама ұсынып, жаңа технологияны игеруге ұмтылған жандар болса, қолдауға әзірміз. Ауа райын болжау мәселесі мен ет өнімдерін экспорттау үшін қажетті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жақын арада жүзеге асады деп ойлаймын. Қазір едәуір алға жылжушылық бар, қаражат бөлінуде, тек жұмыс істеу қажет деді. Ал Бауыржан Әбішев шаруа қожалықтарының түйінді түйткілдерін сала басшыларымен бірге ақылдаса отырып шешуге уәде берді. Жаңабек Нарв, Қайрат Рашид, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Атадан мал қалғанша тал қалсын. Дәл осындай бастамамен нөмір 65-ші мектептің түлектері жылдағы дәстүрімен биыл тағы да оқу ғимаратының жан-жағын барынша гүлдендіруге тырысты. Жоспар бойынша 50 талға жеткіземін деген ұжым биыл 15-ін ғана жүзеге асырыпты. Күннің суығына қарамай жиналған оқушылармен қатар олардың ата-аналары да 14-ші ықшамауданын тазартуға атсалысты. Мектеп түлектер аллеясына былтыр 33 ағаштың тамыры отырғызылса, биыл 44 тал жоспарлануда. Бір қолына күрек, шелек алғандар тырмалап та әктеп те үлгеруде. Аталмыш игі шараны мектеп директоры жылдан жылға жалғастырып, әр білім ордасында болған қалайтынын да жасырмады. Осындай акцияны біз жалғыз осы мектебімізде емес, болашақта осы шағын ауданда да осындай да ұйымдастырсақ деген өз ойымызды білдіруіміз керек. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өзі Резбек қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.